Шаңырамызға несібенің қай уақытта келетінін білесіз бе? Ол үшін жалақы, яғни айлық алған кезде мына үш нәрсені дәстүрге айналдырыңыз. Қарындасы мені сұрақтың астына алғанға дейін барлық отбасы біз сияқты өмір сүреді деп ойлаушы едім. Әр айдың басына жоспар жасап, жалақыны рет-ретімен бөліп, белгілі бір мақсатқа жұмсау әр үйдің ісі сияқты еді маған. Сөйтсем, бәрі басқаша екен. Бүгін мен сіздермен өз отбасының табысын қалай жұмсайтынының кішігірім құпиясымен бөлісемін. Сырсандығымның ақтарылуына қарындасым Қарлығаш себеп болды. Кейіпкерлеріміздің әңгімесіне кезек берсек, жездем Еразымын. Менің де жолдасым осындай болса ғой шіркін. Отбасына шын берілген. Анасын қатты құрметтейді. Сізді аялайды. Балаларын басына көтеріп жүреді. Не деген ғажап жан. Сіздер де айлыққа жұмыс істейсіздер. Қашан келсе мұздатқыш толы ет. Тоңазытқыштың есігін ашсаң, маркетке кіргендей боласың. Қазаныңыз үнемі қайнап тұрады. Дастарханыңыз толы тағам, бірақ біреуден қарыз сұрамайсыз. Банкте кредитіңіз де жоқ. Өзіңіздің баспанаңыз бар. Әр балаңыздың атына шот ашып қойғансыз. Біздің үйде ата мен әжем зейнетақы алады. Әкем мен анам айлық алады. Сонда да жетпей жатады ғой. Сіздер осының бәріне қалай жеткізесіздер? Құпияңызбен бөлісіңізші. Бауырыңызбын ғой деп қиылды Қарлығашым. Оның сұрағын жауапсыз қалдырғым келмеді. Иә, жолдасымыз екеуміз де жұмыс істейміз. Балаларымыз әлі жас. Үлкендері бастауыш сыныпта оқиды. Кішкентай екеуі балабақшаға барады. Біздің де шығынымыз шаш етектен болмаса да, әжептәуір қаржын талап етеді. Алайда, тиынға тиын қоссаң теңге болады. Мақсатпен жұмсасаң, бас құралады емес пе? Өзгелер секілді біз де айдың басында қойын дәптерімізге жоспар жазамыз. Үйдің коммуналдық шығыны, балабақшаның төлемі, балалардың қосымша үрмелері, қажетті азық-түлік дегендей. Бұлар ай сайын міндетті түрде төленетін дүниелер. Қалған қаржының да есебін табамыз. Ақшаны осылай жаратам деген елден ерекшелігім жоқ. Бірақ жолдасым айлық жалақы алған кезде міндетті түрде жасайтын үш дәстүр бар. Бұл оның бұлжытпай орындайтын міндеттеріне кірген. Бірінші, айлығынан міндетті түрде нан сатып алады. Нан астың атасы деп өскен ұрпақпыз ғой. Нан болса ән де болады дейді қазақ. Нан үйге ырыс, құт, береке алып келеді. Өйткені қазақтың дастарханы нансыз жайылмайды. Босағадан аттаған қонаққа да, бір уақытта кірген кісіге де наннан ауыз тигізесің. Наннан ешкім үлкен емес, сондықтан да астың төресі саналатын нанды айлықтың берекесін береді деп сенеміз. Екіншісі анасына сыйлық алады. Оның бағасы маңызды емес. Айлық алған күні енеме гүл ұсынады. Ұлынан сыйлық алған енем ақ батасын беріп, алақан жайып Алладан амандығын сұрайды. Табысының еселенгенін, абыройының асқақтағанын, отбасының тыныштығын тілейді ана жүрегі. Жолдасым, ата-ананың разылығы Алланың разылығы деген сөзді өзіне серік еткен. Үшінші, балаларды қуантады. Үйдегі Алланың бере салған кішкентайларына шағын болса да сыйлыға келеді. Есіктен кіре салысымен жарыса жүгіріп шыққан балаларына мынау саған, мынау саған деп бірде үлестірмейді. Сыйлықты беруді қыздарымыздан бастайды. Алдымен үлкен қызымызға береді. Ол әкесінің мойнынан құшақтап, бетінен сүйеді. Сөйтіп алғысын айтып, Алладан несібеміздің мол болғанын сұрайды. Сосын кішкентай қызымыз өз сыйлығын алады. Ол да әпкесінің әрекетін қайталап, Алладан отбасымыздың амандығын сұрап, кішкентай алақандарымен бетін сипап әумен дейді. Сонан соң ұлдарға да кезек келеді. Олар да өз ретімен алғыстарын жаудырып, тілегін айтады. Міне, осы шығадан біздің несібемізді молайтып, шаңырағымызды шаттыққа кенелтіп отырмын деп ойлаймын деп құпиямен бөлістім. Егер сіздің де бұл мәселеде басқа да әдеттеріңіз болса, бізбен бөлісе тұрыңыздар құрметті көрермендер. Назарларыңызға рахмет. Аман болыңыздар. Дәулетті болыңыздар. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.